Hello everybody, с вами NAS News. Сіздермен бірге Аяжан Бижанова, Бағдаулет Закиров. Әдеттегідей мектебіміздің жаңалықтарына тоқталайық. Мектебіміздің осы оқу жылындағы алғашқы қоңырау мерекесіне облыс әкімі Алтай Көлгінов қатысып, зияткерлер мен мектеп ұжымын құттықтады. Үш ай тынығып, қайтадан сүйікті алтын ұясына жиналған шәкірттер тың күшпен тағы бір оқу жылын бастады. Биыл Назарбаев зияткерлік мектебінде 510 бала білім алмақ. Осымен 5-ші жыл жаңа оқу жылын бастаған заманауи мектептің игілігін облыс әкімі де атап өтті. 25 жыл бұрын мектептің стандарты мүлдем бөлек болған. Қазіргі уақытта бүкіл әлемдік стандартқа сай мектеп. Мұндай мектеп біздің батыс өңірінде Орал шаһарына барына да біз мақтанамыз. Бұл біріншіден мемлекет басшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың білімге деген көңілі. Баршаңызды осы білім күнімен, тәуелсіздігіміздің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Мереке құтты болсын. Биылғы жылдың басты ерекшелігі білім ордасы халықаралық мектептер кеңесінің мүшесі болды. Өткен оқу жылында озық мектептің 170 түлегі тегістей оқуға түскен. 5-ші сыныптан бастап осы мектепке түсуді армандадым. Өзім экзамендерде 870 ұпай алып осы мектепке түстім. Осы мектепке түскеніме өте қуаныштымын. Өскенде онколог болғым келеді. Салтанатты жиыннан соң құрметті меймандар мен оқушылар мектеп ауласына алма ағашы көшеттерін отырғызды. Дәстүрге айналған игі шара биыл да жалғасын тапты. Жыл сайын егу керек. Сонда қаламыз жасыл болады, әдемі болады, ауасы таза болады. Бұдан соң балалар шетелдегі жазғы лагерлерден алған әсерлерімен бөлісіп, мен елімнің патриотымын атты шаңырақ сағаттарында бас қосты. Ардақ Мұратқызы, Ербол Меңдіғалиев, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал. Одной из особенностей нашей школы является то, что в начале нового учебного года учащимся дается возможность выбрать определенные элективные курсы и кружки, которые они хотят посещать. Для этого организуется ярмарка, где учителя представляют свои кружки и курсы, а учащиеся задают интересующие их вопросы. Сегодня проходила ярмарка элективных курсов. Здесь представлено множество курсов по разным предметам. Я выбрала элективный курс по биологии. Я очень заинтересована в этом предмете, и он один из моих любимых. Я считаю, что желания и потребности учащихся учтены в выборе элективных курсов. В этом году был представлен широкий спектр курсов и кружков по предметам и направлениям. Курсы позволят глубже изучить ту или иную область знаний и проводить исследования. А кружковые работы обучат креативно писать, выразительно читать, виртуозно играть на инструментах и танцевать. Добро пожаловать в наш клуб. Изучаем английский через песни. В данном клубе мы предлагаем изучение английского языка с помощью песен. Здесь мы будем изучать не только английские песни, а также и грамматику, предлоги, новые слова, которые помогут улучшить словарный запас и навыки говорения учащихся, также навыки аудирования. Қазақстан халықтарының тілдер күніне арналған мереке мектебімізде тіл достықтың дәнекері атты ұранмен басталып, әртүрлі іс-шаралар арқылы аталып өтті. Таңғы жиын шаңырақтарын құттықтауымен, тіл туралы заманауи ән орындаумен және достық биімен ашылды. Одан әрі күні бойы қызықты мәліметтермен жабдықталған стендтар, викториналық ойындар оқушылардың білімдерін тереңдетті. Қазақ, орыс және ағылшын тілдері әдістемелік бірлестіктерінің мұғалімдері атаулы күнге орайластырып, мектепшілік тілдік курстарының таныстырылымын жасады. Бұл кезде тілдік курстар өздерін қызықты етіп ұсыну үшін түрлі әдіс-тәсілдер қолданған. Түскі сөз кезінде оқушыларға қызықты ойындар ұйымдастырылып, караоке мен әртүрлі ұлттың әндерін шырқады. NAS students in Eurask met with Mukhtar Mankayev, the director of the Finn Business Hub and also a member of KR President's Bolshak International Scholar Association. This meeting was organized by the Smart Thursdays program for our grade 10-11 students. Mukhtar Mankayev was born in the West Kazakhstan region. As a young industrialist, he developed innovative projects.
He graduated from West Kazan Agrarian Technical University and got his master's degree in Oulu, Finland. Mr. Mankiw shared with the students how to have good relations with people and develop business ideas. He also advised them on how they should improve their leadership skills. The intellectuals asked him if he could share with them some of his innovative ideas. In the future, Mr. Mankiw said that he will invite talented students with great ideas to his West Kazakhstan Business Incubator. He encouraged the students to speak in three languages fluently and stated that improved oratory skills would help their future prospects. Ашылғанына 4 жыл болған мектебіміз Қазанның бірінде өзінің кезекті туған күнін тойлады. Бұл күні жылдағы дәстүр бойынша таңғы жиында тілектер айтылып, түс кезінде оқушылар туған күнге арналған тәтті торттан дәм алды. Үзіліс кездерінде туған күнге орайластырылған викториналық ойындар жүргізілді. Сондай-ақ мектебіміз бұл күні өз қатарына қосылған жаңа 7-ші сыныптарды ресми қабылдады. Мектебімізде осы жылдың алғашқы ғылыми жобалар байқауы өтті. Байқауда оқушылар 50-ге жуық жоба ұсынды. Строительные юни-панели. Юни означает, что можно использовать в нескольких путях. То есть мой проект планируется использовать как теплоутеплитель наружного применения и в качестве каркаса здания, то есть вместо кирпичей. Биология, экология басында оқушылардың ғылыми жұмыстарының нәтижелерін тыңдадық. Олар өздерінің жасаған жұмыстары, дайындаған жобалары жөнінде, ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижелері жөнінде баяндамалар жасады. Жалпы оқушылардың деңгейі жаман емес, бағыттары жаман емес. Өздерінің алға қойған мақсаттары Недельная программа мероприятий на Забайф институтальной школы города Уральск была посвящена празднованию профессионального праздника учителей. Учащиеся школы воспользовались возможностью воздать дань уважения своим наставникам и наполнили школьные дни яркими эмоциями через поздравительные акции, караоке-пати, игры и конкурсы. Самым радостным подарком для учителей стали корзины первых плодов со школьного яблоневого сада. Поздравительная речь директора школы Кадыровой Шопа Маратовны, вручение благодарственных писем Министерства образования и науки Республики Казахстан, АО «Назарбаев интеллектуальной школы», Акима области и школы и оригинальное поздравление родительского комитета стали украшением праздничного концерта. Танцевальный ансамбль «Гажаеб» и юные вокалисты порадовали присутствующих своим мастерством. Много смеха и веселья подарил танец учащихся с лицами учителей. Мектебімізде жыл сайын оқушылардың өзін-өзі басқару күнін өткізу дәстүрге айналған. Бүгін Орал қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде өз-өзін басқару күні. Назарбаев зияткерлік мектептерінің желісінде дублерлар күні дәстүрге айналған. Бұл күннің жалпы мақсаты оқушылардың бойындағы жауапкершілік сезімін дамыту мен болашақ өмірге дайындау болып табылады. Бүгін мен де бас бала дәрігерінің орнында отырмын.
Қазір бұл кабинеттердің барлығында оқушылар мұғалімдерді алмастырып жатыр. Бұл күннің оқушыларға берері не? Және бұл күн қалай өтіп жатыр? Сәлеметсіз бе? Мектептегі өз-өзін басқару күні қалай өтіп жатыр? Бұл жалпы оқушыларға не береді деп ойлайсыз? Менің ойымша өз-өзі басқару күні бүгін ойдағыдай жоғары деңгейде өтіп жатыр. Өткені барлық мұғалімдерді ауысып жүрген барлық оқушылар, енді қазір мұғалімдер, өздерінің ісіне өте жауапкершілікпен қарап жүр. Әр мұғалім болсын, куратор болсын, әкімшілік болсын. Бүгінгі мектебімізде өткізіліп жатырған өзін-өзін басқару күнінде мен қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімінің жұмысын атқарып отырмын. Жалпы бәріміз білеміз, мектептегі әрбір пән мұғалімі, әрбір қызметкердің жұмысы оңай емес және үлкен жауапкершілікті талап етеді. Міне осы күні біздің оқушыларымыздың сол жауапкершілікті, сол жаңа қиыншылықты өз басынан өткеруге, сезінуге мүмкіндік туып отыр. This year, Nazarbayev Intellectual School in Uralsk Intellectuals started the project 25 Acts of Kindness, dedicated to the 25th anniversary of independence of the Republic of Kazakhstan. The students' contributions are of the cultural and kind nature, and the extensions of the school's commitment to ecological and education action in our community. One of these kind acts is titled 28 Stitches. The students, teachers, and parents of NIS and secondary schools number 37, 41, 42, and 46 participated in this event. The aim of the event was to support 800-gram babies with warm clothes. Besides knitting, the participants of the event listened to grandparents' stories. Moreover, the senior medical sister of intensive therapy at the regional prenatal center, Maria Yugova, explained to attendees the necessity of such warm clothes for babies. В нашей школе прошел турнир настольных игр для пожилых людей. Турнир был организован в рамках проекта «25 добрых дел интеллектуалов», приуроченного к 25-летию независимости Республики Казахстан. Цель мероприятия – организация досуга пожилых людей, предоставление возможности интересно и эффективно провести свободное время, воспитание уважения к старшим. В этом турнире приняли участие родители наших и соседних школ. Около 60 участников состязались в шахматах, шашках и тоғызқұмала. В конце мероприятия всем участникам были вручены благодарственные письма. Старшие товарищи, в свою очередь, поблагодарили интеллектуалов и пожелали им успехов в учебе. Today to you, global news will be read by Miss Kim and Miss Paul. Кезек жахан жаңалықтарында. Келесі топтамада кездескенше. My name is Ms. Kim. And I'm Mr. Paul. And this is the NIS Global News. Recently, I was lucky enough to visit Reykjavik, which is the capital city of Iceland. Can you tell us a little bit about Reykjavik, Mr. Paul? Well, Reykjavik is the most northerly capital city in the world, and on September the 28th this year, they turned off the street lights within the city so that people could see the Aurora Borealis, which is often called the Northern Lights. So, what is the cause of the Aurora Borealis? When charged particles from the Sun hit the Earth's atmosphere, they cause the electrons within the atoms to move to a higher state. When these electrons fall back down to their original levels, they emit photons of light, which is the Aurora Borealis. Thank you, Mr. Paul. Did you know, Mr. Paul, that heading the ball in football can affect your memory? Really? How did they find this out? Well, scientists have found that heading a ball can significantly affect a person's brain function and memory for 24 hours. Researchers from the University of Stirling found small brain changes after players headed the ball 20 times. Memory performance was reduced between 41 and 67% in the 24 hours after routine heading practice. And that is all from Global News. So goodbye from Ms. Kim. And goodbye from me, Mr. Paul.